Ben inovasyalık menajment 3. kurs menajment mamandık studentleri için leksiya ders veretin ben doçent Atanas Jobay. Şimdi kımbat studentler biz osu semestrinin başından 2. semestrinin başından bastap bu pende üyrenip jatırmız. Şimdi bugünkü jalgası tahribimiz inovasyalık menajment jene strategiyalık baskaru. Şimdi bu tahrib boyunca biz belgin derste inovasyalık strategiyanın mäni, onun erekşelikleri, inovasyalık strategiyanın türleri, jene osıgan tiýişli suraktardy karastyramız. Tağıt boyunca jospar kere suraklarına jawap berilu kerek. Birinci inovasyalık strategiyanın mäni jäne erekşelikleri. Ekinşi inovasyalık strategiyanın türleri. Endi barlygyňyzga mälim strategiya degen sözdiň özü mänisi uzak merzimdik. Ordalatyn yani strategiya bu keng maglary. Keng manada kasporunun bastı maksatlarına sekiz, jene narıkları, jada isek kala oturup, resurslarda, kapital, resurslar, basa da, jumus küşü, müne olsa isek kala oturup, timdi paylanu, jollarının işinden neticeli variantın izlerudu bildiret. Alga gelişekte, kulatım. Стратегия кәсіпорынның ғылыми, техникалық және өндірістік әлеуеттердің сондай-ақ оның өткізу мүмкіндіктерін қамтитын белгіленген мақсаттарға жетудің логикалық түрде негізделген шаралар мен жоспарлардың әзірлемесін қарастырады. Кәсіпорынның стратегиялық мақсаттары оның дамуының траекториясын сипаттайды. Стратегиялық мақсаттар нақты мәселені шешуге бағдарланған. Осыған байланысты стратегиялық мақсаттар күтілетін нәтижелерді сандық және сапалық жағдайларын сипаттайды. Осыдан шыға отырып стратегиялық мақсаттар екі топқа бөлуге болады. Бірінші бұл топ бұл сандық мақсат. Сандық мақсатқа кіретін біріншіден бұл нарықтык, яғни айналым, өсім. Екінші бұл экономикалық. Немесе сол кәсіпорындардың пайдасы, оның рентабельдігі тауысындай. Үшінші қаржылық. Не капиталды құрылма. То есть сол кәсіпорынның, яғни кәсіпорынның қаржылық жағдайы. Енді екінші сандық мақсаттар. Бұлар негізінен келесі шығарады. Өнім сапасының стандарты, миссиясы, инновациялық мінез құлық, сервистік қызметтер, фирманы басқару деңгейі, сондай-ақ саяси және қоғамдық ықпал. Міне бұлар стратегиялық мақсаттардың негізгі топтары болып есептеледі. Инновациялық стратегияны әзірлеу кезінде олардың келесі де ерекшеліктерін ескеруіміз қажет. Біріншіден кәсіпорын стратегиялары әрдайым сыртқы ортадағы болып жатқан өзгерістердің ықпалдарында болады. Яғни кәсіпорынның стратегиялар сыртқы ортадағы болатын өзгерістердің пайда болуына әкелуі мүмкін. Немесе мұндай өзгерістердің жауапты реакциясы ретінде көріне алуы мүмкін. Екіншіден стратегиялар кәсіпорынның әлсіз және күшті жақтарын есепке ала отырып, оның инновациялық әлеуетін тиімді пайдалану жолдарын белгілеуі мүмкін. Үшіншіден стратегиялар кәсіпорын дамуын тек жалпы бағыттар ғана белгілейді. Төртіншіден
стратегиялардың мақсаты бәсекелестерге арағанда бәсекелестік қатысушыларға тұрақты ие болу қамтамасыз етуге әлеуетті қалыптастыру болып табылады. Инновациялық стратегиялар сыртқы ортадағы өзгерістерге және тұтынушылардың қажеттіліктеріне сәйкес келетін инновациялық мазмұнмен белгіленеді. Кәсіпорынның инновациялық стратегиясы таңдау туралы шешім қабылдаудың көптеген факторлармен қабылдауына көптеген факторлар әсер етеді. Соның ішінде негізгілері олар кәсіпорынның нарықтағы жайғасымы, оның өзгеру динамикасы, өндірістік және техникалық әлеуеттері, өндірілетін өнім немесе қызмет түрлері, экономиканың жағдайы және тағы басқалар. Инновациялық стратегияны әзірлеу кезінде біз келесідей міндеттерді немесе талаптарды ескеруіміз қажет. Біріншіден, әртүрлі амалдарды қамтитын стратегиялық баламалардың болуы, әртүрлі варианттардың болуы. Екіншіден, стратегиялар бірнеше қарапайым міндеттерден тұратын күрделі болмау керек. Қарапайым болуға тырысу керек. Үшіншіден, стратегиялар функционалдық формада көрсетілу керек. Төртіншіден, стратегиялар нақты көрсетілуі тиіс. Біз инновациялық стратегияны зерттегенімізде оның екі негізгі топқа бөліп зерттейміз. Бірінші, бұл ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстардың жүзеге асыру стратегиясы. Екіншіден, бұл жаңашылдықтарды белгілеу стратегиялары. Міне осы екі үлкен топқа бөліп отырып, біз инновация стратегияны үйренеміз. Ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстың жүзеге асыру стратегиялары бұл кәсіпорын шеңберінде зерттеу жүргізумен әзірлемелерді дайындауға байланысты. Олар идеялар қалыптастыру сипаттамасына сол жұмыстарға арналған қаржыландырумен және бұрынғы өнім мен процесс түрлерімен өзара байланысының сипаттамасын белгілейді. Бұл стратегияларға келесі жылдар. Біріншіден, лицензиялық стратегия. Яғни кәсіпорын ғылыми зерттеу тәжірибелік конструкторлық жұмыстар саласында өзінің қызметін зерттеу нәтижелерін немесе ғылыми техникалық ұйымдардың әзірлемелеріне лицензиялау сатып алумен байланысты болса, онда осы стратегия жүзеге асады.